Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Талдықорғанда бір тәулік ішінде тағы 12 адам COVID-19-бен тіркелді. Анықталған науқастың барлығы бұғанға дейін оқшауланып байланыста болғандар. Олары қазір Талдықорғандағы әскери госпитальға жатқызылды. Жағдайлары қалыпты, ем қабылдап жатыр. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің орынбасары хабарлады. Мәліметінше өңірде індеттің таралуы соңғы бір аптада 3.8%-дан 7.8%-ге жеткен. Вирустың күн санап өршуіне байланысты қалада қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Облыс әкімі тапсырмасымен қалаға кіреберістегі блокбекеттерде кептеліс болмас үшін тағы 5-6 пост қойылмақ. Барлық тіркелген аурулардың үйлерінде карантин жарияланған. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 15 ошақта ол үй подъезі болсын, жеке үй болсын, сол жерде карантин жарияланған. Демек 14 күн ол жерде шектеу шаралары жүргізіледі. Жалпы облыста инфекцияны жұқтырғандар саны 230-дан асты. Соңғы тәулікте Талғар, Кеген, Қарасай аудандарында да тіркеліп отыр. Текелі қаласында бетперде тігу цехы ашылды. Онда тек медициналық маскалар ғана емес, арнайы киімдер де тігілмек. Дайын өнімдер облыс аумағындағы елді мекендер мен алыс жақын өңірлерге жеткізілмек. Шағын кәсіпорынның шапағатын жергілікті 70 тұрғынға да тиді. Тұрақты жұмысқа тұрды. Тәж вирусының таралуымен бетпердеге сұраныс артқан, текелдегі жаңа цехтің ашылуы олардың жетіспеушілігін жоймақ. Қазір мұнда 50 адам жұмыс істейді. Жақын арада тағы 20 жергілікті тұрғын жұмысқа тартылмақ. Жалпы бұл цех күніне 20 мыңнан астам медициналық бетперде тігуге қауқарлы. Жұмысқа 8-де келеміз, кешке 6-да қайтамыз. Бізді үйімізге өз автобусымыз жалданған апарып тастайды. 3 ай тігіншілікте жүрмін және қосымша жұмысқа шақыртқан осы жерге, сондықтан өзіме осы жерге келіп жұмыс жасап жатырмын. Дайын өнімдер облыс аумағындағы дәріханалар мен базарларға жеткізіледі. Сапасы жоғары, нарыққа 80 теңгеден сатылмақ. Қазірдің өзінде тапсырыс көп. Алда медициналық маскалар Қарағанды, Жамбыл облыстарына жөнелтіледі. Цех 50 жоғары жылдамдықты өндірістік тігін машиналарымен, 10 арнайы құрылғылармен жабдықталған. Айына кәсіпорын 500 000 дана қорғаныш бұйымын тікпек. Маска бізде слой, өзі специализированный ткандан, спанбон деген, Россиядан келетін ткандар. Осы маскалар бұл вирустан көмектесетін маска. 100 мыңдан 200 мыңға дейін зарплаталар болады сояларға. Сонымен біз тегін обед береміз. И развозка тегін бізде. Талдықорған регионының аптекаларына жіберіп отырмыз. Қазір 20 мыңда уже жібердік Талдықорғанға. Орталық тек медициналық маскалар ғана дайындамайды. Келер айдан бастап арнайы қызметтік киімдер тігуді жоспарлап отыр. Жалпы цехқа 19 миллион теңге көлемінде инвестиция тартылған. Кейбір аптекаларда, кейбір дүкендерде осындай бетперделер сатады. Әрине, кей кезде бағалар әртүрлі болып кетеді. Сондықтан бір жағынан бұл бағаны реттеу мақсатында, бағаның төмендету мақсатында жасалып жатқан шара. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша бізде 212 адам жұмыспен қамтылады. Осы как раз осы карантин кезінде, осы төтенше жағдайда жұмыссыз қалған, үйінде қаражатсыз қалған отбасыларға, солардың ішіндегі азаматтарға осы қызметпен, жұмыспен қамтамасыз етеміз. Бұл бағытта қазір бізде 13 жоба іске асырылып жатыр. Айта кетейік, облыста Техноавиагрупп жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты екі цех жұмыс істейді. Бірі Талдықорғанда, екіншісі Моноғалада. Алда компания басшысы үшіншісін құруды жоспарлап отыр. Оның ашылуымен мүгедек баласы бар 30 ана жұмыспен қамтылмақ. Барлық бетперде цехтері бірігіп, айына 1,5 миллион қорғаныш құралдарын дайындайды деп күтілуде. Әмина Құдайберген, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Облыстық ішкі мемлекеттік аудит департаменті 2020 жылдың 1-90-ын қорытындылады. Аудиторлық тексеріс барысында олар 219 лауазымды тұлғаға айыппұл салып, 20 азаматты тәртіптік жауапкершілікке тартқан.
Жалпы ағымдағы жылдың басынан анықталған заң бұзушылық бойынша 34 миллиардтан аса мемлекетке шығын келген. Анықталған нәтижелер 33 аудиторлық және іс-шараның нәтижесі. Сала маманның айтуынша, тексеру жұмысының 27-сі жоспардан тыс жүргізілген. Сондай-ақ мемлекеттің қаржысына келтірілген шығынның 99,4 миллиардқа жуығы қаржылық заң бұзушылық дерегі негізінде екені анықталды. Бүгінде бұл соманың 98,5% қалпына келтіріліп, мемлекеттік бюджетке қайтарылды. Енді 2090-да жоспарлы 10 аудиторлік іс-шараларымыз болған. Алайда сол енді қазіргі коронавирус жағдайы бойынша мүмкін ол 10 жаңа қысқартылар, әлде енді орталықтан күтеміз оны қалай айтатын. А бірақ шамамен енді былтырғы жылғымен салыстырғанда 290-ты толықтай орындалмайтын шығар. Өйткені бір жарым ай уже біз міне ешқандай жаңағы тексерістерге шығып атқан жоқпыз. Енді шартарап жаңалықтарына шолу жасайық. Бүгінде әлемде 5 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 330 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллионға тарта науқасты айықтырып қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Чили халқы пандемиямен келген әлеуметтік дағдарысқа байланысты наразылық білдірді. Ел астанасы Сантьяго көшелеріне жүздеген тұрғын шыққан. Олар биліктен өздеріне көмектесуді сұрады. Жергілікті басылымдарда қалада автобустардың өртелінгені айтылған. Жұмыссыздық салдарынан ашаршылық басталыпты. Бұған қарай ел президенті Себастьян Пиньера мәлімдеме жасады. Ол 2,5 миллион қаптама азық-түлік, тұрмысқа қажетті заттар алда мұқтаж отбасыларға жеткізілетінін айтты. Айта кетейік, бүгінде елде 46 мың адам тәж вирусын жұқтырып, оның 500-ге жуығы көз жұмған. Пандемияның кесірінен елдегі жұмыссыздық деңгейі 8,2%-ға өскен. Ақышта дәмханалардың біріне ара қашықтықты сақтау үшін ерекше үстелдер орнатылды. Дастархан үсті дөңгелекше келген, аяқтары жылжымалы. Мұндай үстелдерде дәмхана ішінде емін-еркін қозғалып жүруге болады. Бұл ерекше орталық Ақыштың Мэриленд штатында ашылмақ. Қазіргі таңда ол қонақтарды қабылдауға дайындалып жатыр. Әзірге ерекше үстелдер сынақтан өткізілуде. Украиналықтар қолданылған бетперделер мен қолғаптардан экологиялық тәсіл арқылы құтыла бастады. Ол үшін сауда орындарына эко жәшіктер орнатылған. Жиналған заттар арнайы пеште 1200-1300 градуста жағылады. Өйткені мұндай температурадан кейін қалдықта улы газ қалмайды, ал медициналық бетперделер 100 жылға дейін шірімейді. Сондықтан мұндай жобалар қоршаған ортаға, қоғамға тиімді, дейді мамандар. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Жайылымдағы сиырларды атып, малды, қолды еткен барымташылар ұсталды. Оқиға Қаратал ауданына қарасты Ақжар ауылында тіркелген. Жергілікті полиция қызметіне шаруа иесі екі сиыр жоғалғаны туралы хабарлаған. Тәртіп сақшыларының жедел іздестіру барысында 4 күдікті қолға түсті. Олар ұрланған олжаны 2 жеңіл көлікпен тасымалдаған. Осы ретте мамандар күдіктілерге арнайы тұзақ құрып, олардың жолын кесті. Полицейлерді байқаған күдіктілер сескеніп, ұрланған олжаны жасырып үлгерген. Бақылаудан жүзіп, жүксіз өтпек болғандар көлігінен қан ізі бар 2 ұңғылы аңшы мылтығы мен басқа да дәлелдер табылды. 23, 25, 29 және 34 жастағы күдіктілер ұрлық жасағандарын толық мойындап, сойылған сиырларды жасырған орындарын көрсетті. Ұсталған азаматтардың 2018-ші, 2019-шы және 2020-шы жылдары жасалған ірі қара ұрлығының тағы 5 эпизодына қатыстылығы дәлелденді. Күдіктілер етті базарларға және өзінің таныстарына өткізген, ал түскен ақшаны жеке қажеттіліктеріне жұмсаған. Қылмыстық топтың барлық қатысушылары қамаққа алынды, ал оларға мал етін тасымалдауға көмектесетін автокөлік арнайы тұраққа қойылды. Ірі көлемде есірткі партиясы тәркіленді. Талдықорғанның 45 жастағы азаматы есірткі сақтады деген күдікпен ұсталды. Арнайы іс-шара барысында күдікті мекен жайына санкциялаған тінту жүргізілді. Нәтижесінде оның гаражынан 9 келге жуық гашиш салынған полиэтилен пакеті мен 3,5 грамм марихуана табылған. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Облыстық полиция департаменті мамандарының ақпарынша ұсталған азамат бұрында
қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Тергеу барысында тиісті сараптамалар тағайындалды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-4 тармағына сәйкес аса ірі көлемде есірткі заттарын сақтау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 8:30-да қайта қауышамыз.